Енді аға мына техникаға байланысты камера сөніп қала береді да қайта қайта. Қай жерде үзіліп кеткенін білмеді екен деген. Жаңа айтып кетейін дегенім аға жан өсіру туралы. Мен байқағаным, мен арамызда сізден де жасы үлкен ағаларым бар. Солар жаңағы байқап көрсем жаны өспегесін бір 30-40-тағы деңгейде тұрып қалған сияқты. Дұрыс айтасыз. Мына енді бұл мынандай жағдайда енді кеше мына біз не жерлеу рәсіміне бардық. Үлкен осы арамызда ақсақалымыз қайтыс болды. Осы ата жолына келіп біз ата жолын түсініп жүрген, бірақ енді оның ұрпақтары, балдар түсінбеді да, қанша осы ата жолына келіп бір нығметіне бөгенмен. Ол енді мен байқан талай ескерттім. Мына үлкен кісі болғаннан кейін ол тек қана енді тамақ емес, оған рухани түрде қуатты беру керек. Сонда өмір жасы ұзақ болады. Яғни сендердің әкелерің осы 80 бай, 90 бай туғызатын халі бар. Өлері кеше қайтыс болғанша атқа мініп кетіпті. Деп мен оны тыңдалмады. Сонымен иманды басын үзіліп кетіп, бізден соң жерлеу рәсіміне баруға тура келді. Жерлеу рәсіміне барғанда қарап отырсаң, күні біздің халықтың мына надандығы, елбіліктің істеп жатқан шараларының мүлде қырықпен күлкілі жағдай екені көрініп тұр да. Біз енді барып отырмыз, енді жарайды, енді ол майда шедасын керек жоқ. Барғанда біз енді қатар қатар отырмыз ғой, енді әңгімелесіп отырмыз. Қанша мені қазақ қой, бір бірімен әйтеуір амандасып жатыр, әрі жатыр. Бірақ қарап отырсаң, мына қол деген мына жерден жалаңаш, басты киім жоқ, мына өз өлікке келіп тұр да. Мұрындарына бүйтіп не қылып алған, онда да мұрын жаппаған, аузын жауып алған, біреуін иегіне тағып алған. Енді қарап отырсаң, бұл деген бір масқаралық та, екі жүзділік. Ол сонда кімнен қорқып жүр? Айдаладағы алыстағы ауыл ғой енді. Енді дұрыс, сен қазір дүкенге кіруге алдында міндетті түрде ана иегіңде болса да болу керек. Осының бәрі екі жүзділік, мына бір құдайдан емес, мынау коронавирус ана. Сонда не, бұның ар жағында не тұр? Біз қазақ халқы заңға үкімет айтты, мына жоғарыда бір мына дәреже айтты десе, соған бір соң құдайдай көп тыңдайтынымыз көрініп тұр да. Ол бір екіншіден сөйтіп әңгімелесіп отырып келіп имам келді. Енді сөйтсе сол үш сол күні үш қорғалжыңда үш өлік шығыпты. Ол үшінші. Ол кенді тымау деп жатыр да, бірақ негізі ол осы біздің қазақта коронавирус қой оның бәрі. Сөйтіп үшеу шығыпты, енді келді, ол енді әкім сияқты. Сосын тұрып менің сол жерде мына халық қайтып айналайын, бұл жерде мұны тоқтату қорады ауылда, сен оңай ғой. Бұл кезінде түскен. Әрбір қазақтың үйі, әр қазақ отбасы құрбандық шалатын күн туады депті. Біз сол кезде түсінген жоқпыз. Ол қалай сонда? Ол не болады құрбандық шалатын? Бір сондай күн туады деді, сөйтсе ол сен егер де мынау ата бабаның әруақтарын көтеруге құрбандық шалып осындай аман қылмасаң, сен бәрі отбасыңнан біреуді алып кетеді, сен бәрі құрбандық шаласың да, қан шығарасың. Қан ғой, анау да қан, анау да қан, бәрі қан төгіледі деген келді ғой. Сол кезде мен жаңа Назарбаевтың қызыл қырғын деген болады, заң билігінің деген. Соған біз келдік, соны енді бір тағы бір болатқан жағдай, келеңсіз жағдай, жарайды енді жуындырды, шығарды, үлкен кісі болғасын, енді оған ешқандай ана капсула ештеңе салмапты да. Сөйтті де шығарды қанаттан, имам тұрып айтады да, ана араларыңды 1 метр нұрыңдар деп. Мен таңғалдым, қазір жаңа ғана қасымызда отырдық қой, біз бір машинаның ішінде тығылып келіп қаншама адам отырмыз, құшақтасып келдік қой. Бізде тіптен анау неде жоқ, мына жаңа тұмсығында жапқан жоқ. Біз неге сонда анарде тұрып 1 метр тұруымыз керек? Жаназасында. Қалған уақытта кін. Сонан кейін сол жаназада 1 метр тұрдық та, ол біткеннен сол имамның өзі бізбен бірге жүрді, сол қонақ па көмуге бардық, апыр топыр 30 емес, ол жерде 40-50 адам болдық. Бір бірімен кәдімгі әңгімелесіп қандай тұр ғой енді. Сонда көрдің бе, біздің бәрі осының бәрі екі жүзділік қой. Бұдан ешқандай бір ешқандай не қылып жатқан жоқпын мына. Бір соның мағынасын ешкім түсініп жатқан жоқ. Екіншіден жаңа туралы мен имамға айттым. Енді бұның бәрі қазір халықта болып жатқан, сендер халықтың арасында жүрсіңдер ғой. Аруақтың көтеру керек. Бұны тоқтату керек деген кезде ана сол екі маған қойған сұрақтарының түрі, анау тіптен сен Фатиханы білесің бе дейді. Бұл ақымақтығы. Айналайын, сен не сұрап отырсың сен? Мен сен маған басқа сұрақтар, сен теология туралы сұрақтар, ана сандық өлшем тұр, ана сызық бойлы Құран дегендігі сен білу үшін, ана қазір деген Құран деген көбі заман деген басқа ғой, қазір өзгеріп метафизикаға біз кетіп қалдық әлім. Біз сол түсінде біз Құран түсіндіру керек. Сен қаяқта анау жабайы кездегі мынау абай адамзаттың осы бір біздің сол кездегі сен тәпсірді неге тықпалап отырсың дедім да. Ол сол кездегі тәпсір ғой сенің үйреніп келген деп. Сөйтіп отырып айтады да, мен аруаққа сенбаймын деп. Анаша айтып отқан, сенің айтып отқан мен аруаққа сенбасаң неге келіп отырсың дедім да. Сол мына шалдың аруағының құрметіне келіп отырсың ғой, сенғаннан кейін сол тағзым ғой.
Әр сөзің өзі үш мағынасы, төрт мағынасы бар. Соны Алланың елшісі айтып кеткен деп екеуміздің біраз сөзге қалып кеп қалдық. Айтқан мен оны түсінбей, сосын жасың сенің 25 демін дейді да. 20. Сосын онда сен ең болса Құранға бағынсайшы. Баланың 2 жасқа дейін 40-қа келген ақылын сен мен 60-ға келдім пайғамбар, соны сен менің ақылдым деп отсың ба? Сен ең болса үлкен тұрған сендер не үйретті дедім да. Сендер үлкен тыңдау үйретсе ең болса. Мен үлкенмін ғой, сенен көріп өмірлік тәжірибем бар ғой деп. Сөйтсең ол тоқтар емес па? Сосын айттым енді итсің дедім да. Сен имам емес, итсің дедім да. Абай атамыз айтқаны бар жаңа, күшік асырап ит еттім ол балдым. Сен мен баламдан да кішісің. Мына отқан деген көгіріңді бетімнен алып отсың. Ол сойдады да, сен маған дейді қазақтың дәстүр салт дегенді маған түсініп бер дейді. Әй айналайын, оны сен оны білмейтін болсаң несіне қойып отырсың сұрақ дедім да. Оны білмесең сен қалай қанмай не сұрап отырсың деп. Осындай жағдай болды да. Бұл не, осы мына қоғамның көрінісі ғой. Ана жас баланы 25 жасынан қорғанын бас имамын қойып па айтып отқан сөз, анау Аллахым бұлаңын депті осының бәрін. Мына сонда не, бізді қазақ халқын осындай ата дәстүрін ұстанбай ел биліктің өзі мүделіп отыр осындай мүмкін. Сонда ана жас баладан оның дәрежесін мына ақсақалдан биік қылып отыр да. Сосын айттым сен әуел сен мектепті сонан жүрде тұрып біраз ренжідандырған. Бұларды деді де қалай кезінде мынау арақ ішіп кетпесін деп сөйтіп қана бұзықтар жинап алады да оқытып қазір солай жасап жатыр дейді да. Бұлар мектеп көрмегендер әлі. Мектепте дұрыс оқымағандар. Оған сіз несіне ренжисіз деп мен айтамын бұл біздің енді сонда үлкен кісілер айтып жатыр да. Бізбен бірге барғандарым. Бұлар мектеп көрмегендер, мен бұлармен әбден шаршағанмын дейді да айтқан. Я сөз түсінбейді, я ұялмайды. Бұлар көзінше бір әкімнен биікті өздерін сенеді. Мінекей бұл не, осы қоғамның бір несі. Екіншіден енді қазіргі мына қоғамда болып жатқан жағдай, бізді сендер жаңағы діни алауыздық тудырсыңдар деп мына масхабты осындай жас балдар қорғау үшін, осыны қалай да сендерге бағындыру үшін ел биліктің істеп жатқаны ғой енді. Осыған мүделі болып отыр мына. Біздің анау тұрған жақып соттың анау несі қол қоя салып ойланбаған. Бұлар кімдер сонда? Осы генералдардың өзі соған мүделі болып отыр қазір. Сосын енді қайда діни алауыздықты олатын болса, бірінші Тоқаев мырза діни алауыздық салып отыр. Оны мәжбүрлеп отқан, соның қасында ғана берік уәлик не деген сияқты осылар мәжбүрлеп отыр. Ол қандай міне? Кеше бізде діни жаппай халықты діни алауыздыққа шақыру болды. Ол қандай? Азал күн деп атады да. Бір минут біз үнсіз тұрамыз дейді. Ал енді бұл деген қазақта ондай дін болды ма? Дін салт болды ма осындай? Бір минут өлісін бір минут тұрын азат бас кейін жалаң бас тұрып бір минут азал біз күн дінеміз сонымен саған аруақтар соған ырза болады деген пиғыл туып тұр ғой ниет тұр ғой. Бұны енді мен қазір бұлай айтуыма болады. Бірақ оны айтады да енді бұл кісі ойдан шығарып отыр ол олай емес деген. Сондықтан не істедім? Мен Рабымыздан сұрадым. Ей Рабым, мінекей маған осының жауабын бер. Енді Рабыдан түскен жауап, ол соны кім тыңдамайтын болса, кім соған дұрыс емес дейтін болса, оның енді сол қай қасіретке ұшырай береді, соны азапқа түседі. Мен сондықтан біз қазір сол құдайдан келген шындықты көбейтуіміз керек. Жұрт соларға болса билік қарсы шықсын, осыған мына біздің нелеріміз ел отырған сақшылар қарсы шықсын, көрсін қарсы шығып. Сосын бұның ар жағы не болады? Ертең мына прокурорлардың боласы, мынау соттардың баласы, мынау полицейлердің баласы деген мынау тұрған осындай осы саясатшылар осындай мола пайда болады да міне. Осыған біз тірек келе жатырмыз. Сонда маған Рабынан мынандай хабар келді. Бұл рухани мұқаулық, соқырлық кереңдеріне арналған христиандық рәсім. Ана кереңдер ғой, соқыр нелерге арналған, олар иә сөз білмейді ғой. Кезінде соларға арналған рәсім екен да. Жүректері жақ, көздері. Жүректері, олар енді сөйлей алмайды, яғни соларға арналған христиандар аның салты екен кезінде. Осындай шыққан. Енді сол христиандық салтты әкеліп, ислам ішіне тықпалап отқан діни алауыздық бар ғой. Сол кімнен шығып отыр? Сол біздің ел басы, президентімізден бастап шығып отыр ғой. Діни алауыздық деген 226 ма, соның статьясы соларға лайық. Соны бірін-бірін соттасын енді. Сосын бұдан енді не пайда болады деген да. Міне діни алауыздық деген не пайда? Бұдан қазақты осындай салттарға байлау арқа ұйыққа батыру болады. Ұйыққа бату, біз төмендейміз. Яғни жүрегіміз жабылады. Осы амалға сенген адамдардың бәрі жүрегі жабылады. Сосын жаңа көп маңызды жайттарды елемеуге тырысады. Яғни не? Құдайдан белгі түсіп жатыр ғой. Неше түрлі не болса соны елемей өтіп кетуге болады. Сенбейді ол маған, бұл маған келмейді деген осы әдейі істелген мынау бұл діни алауыздық осы мінекей.
Осыны қазір неге бүкіл мекемелер, бүйткен президент айтты болды орындау керек деген, осында жарлықшысы діни алауыздық деген міне осы. Осыны мен құлай неғып, құлай көрсетіп атыр, ескертіп атыр. Анау бізді соңымызға түскен прокурор соттарға құлай осыны ескертіп атыр. Мынадан біздер арқылы хабар тыңдаңдар, болмаса кеше қорғаныс министрінің орынбасары өмірден кетті генерал. Одан мықты генерал жоқ, мысалы айтқанда. Ол қорғаныс министрі ғой. Енді қалғандары, мына генералдар бірінен соң бір кетеді деген сөз ол белгі түсті. Мына қосы мына полицияларға Астананың департамент арқылы, соны ғана бас шарқылы бүкіл қазақтың полицияны сынақ түсті енді. Бұлар енді есінен танады. Осындай отбасында әртүрлі жағдайлар бола береді. Ұйыққа батырып жатыр өздерін өздері. Бірақ оны түсінбейді. Бұл жерде қаншама өзіміз ағайындарымызға соны ерген мейлі. Біреу тергеуші болып жүр, біреу басқа, жақсы жаманды айтып бір айтып өздеріңіз қызмет жастар ғой. Бірақ осыны біз қолдан мінекей осындай жасап жатырмыз. Бұны кім істеп отырмыз? Осыны мінекей үлкендер, мына ел басқарып отырғандар, осыны саясатшылар, осы ақын жазушы аталғандар, біздер соны араша жоқ. Ана отырған 25 жасар иманға қойып қойды басымен қойды. Онда кінә жоқ, онда ақыл жоқ. Оны үйретуші отырған, соны ана отырғаннан шарағаш медресесін салып отырған. Анау мынау қайрат анау сатып алды десе солар кінәлі. Біз неге аса жолымызды оларға айналайын сен 40-қа тол, 9 жыл сынағынан өт, сонан кейін үш қараңғылығыңды меңгер, сонан кейін сен халыққа ақыл айтасың, сонда пәте боласың да өзің. Біздің жас балдар сен имам боласың да енді, сен ана біздің мына айтқан осы мына массондық жүйені сен тықпалайсың деген болар. Сонан кейін кеп енді ана сол күні екінші жерлеуге баруымыз керек болды да. Бірақ бұған біз сәті келмейді оны. Оған сәткен мен де қылынып оны капсула салып жерлейді деді. Қазір осындай болып жатыр, мына коронавирус табылды, оны енді мына капсула салып жерлеу керек, болмаса ана жұрттарға жұғады деген арамызда мынаны қабырғады. Бұндай жасап жатқан іс әрекеттер шақтық шаралардың дейді, түк тиімділік жоқ дейді. Ешқандай тиімділік жоқ дейді. Себебі дейді, мына адамдағы болған сол коронавирус болсын, қандай тұмау болсын алған қоздырғыштар ол тыныс жолдарында қалады дейді. Таныс жолдарында қалып қояды. Иә, сосын оны демі үзілгесін дейді. Ол ана ішкі ағзаларға өтеді екен, тартылады. Ана жан кеткен кезде таныс жолдарындағы бәрі ішкі ағзаға қарай кетеді дейді да. Яғни ол сыртқа шықпайды дейді, тарамайды ешқандай да. Ол тарау жоғы деген мүмкін емес дейді. Ана демі үзілген адамнан коронавирус шығып деген ол жалған деген Құдайдан хабар келіп тұр. Демі үзілді ма? Ол өзіне ішке қарай ғана ана қара ішке қарай тартылады, өзін тартып алады ішіне қарай, ішкі ағзасында қалып қояды. Сөйтеді ол жаңа әртүрлі жәндікке неге айналады да ол өзін өзін жойып жібереді. Енді сөзіңізді бөлейін аға, бірақ деген алдында осы бір кісі қайтыс болған бессимптомный деп жоқ екен оның ішінде. Соны жаңағы жуған адамдар 3-4 адам бүкіл ауырып қалған. Мен бұған алдыңыз. Бұл деген бұның бәрі дұрыс солай болады. Себебі неге? Осын бір жағынан әбіл сосылай қорқыныш салады. Сол адамдардың өзінде, сол жуған адамдардың өзі түбі ауырады, сонда тұр. Біз одан ауыр өтуіміз керек та. Ол себеп бір не қылды да, ол себеп ол қана адам ол өліктен жуған жоқ. Ол өліктен жыққан жоқ. Ол өзінде сол ауыру керек. Осындай өлбіз қорқынышы болады. Жуған адам бәрі ауырды, оны өледі деген. Бұл жерде не тұр? Бұл жерде әбілістің қарсылық тұр. Бізге мына аппаратпен, ғылыммен тексеріп біз дәлелдемейміз. Осындай нәрсені қорқыныш салып жібереді да, ешқандай негізсіз. Яғни ол ана ауыратын адам ол жуысын жумасын бәрі ауырады. Оған келіп тұр үкім. Ол ауыру керек, соны өту керек. Ал енді сол ауырған адамның бәрі өледі деген оның бәрі ақымақтықта. Енді өлетін болса біздің қатарымыз жүр ғой, мыңдаған адам. Біз ешқашанда мен осы уақытқа дейін маска киген емеспін ондай. Көшеде ешқандай неғылған жоқпын. Амал жоқ, бірақ рет самолетке мінгенде иегіме тағып алдым оны да. Иегіме тағып алдым, мұрныма емес. Міне осының бәрі неден шығып жатыр? Бұның бәрі бізде ғылымсыздықтан, бұның бәрі біз осы мына шетелдің басқаруына түскеннен, біз қазақ өзімізде тұрған енді бұл ешқашанда бұл енді қазір 6 айға дейін енді ол өзін көрсете береді, дами береді. Қазір енді осы коронавирус қазір түсінбей жатыр, зерттегісі бұны таба алмай жатыр. Бұл енді қазір мына неде мына күн ысыды, енді өңішші аурулар басталып жатыр. Яғни өңіштегі құрғайды, адам жөтеледі сондай. Мына кеңгірдектер болады да, сол енді бас ауруға айналады. Енді бас ауырған адамдар бар, бас ауырып жатқандар, олар енді сол белге түседі, белге ұрыққа. Яғни тұқым азады. Осындай біз қазақта қысқару басталды, қазақтың жасы қысқарды, сонан кейін аяқтар ісінеді.
Бұл да айтылып атыр. Сосын енді осыған байланысты Алла Тағала сол аурулардың сол жерден шөптен дәрілерін шығарып атыр. Сол шөпті жеген малдардың етін жеу керек. Әсіресе қой мысалы жайылған кезде анау тұрады ана шөптен екі шеуіне бит үзіп-үзіп алады да, сөйтіп қасындағы ол ғана тұрған неден мына жусаннан бір рет үзеді. Сөйтіп өзі салат жасап жейді. Қойдың жайылғанын көргендер ме? Қой бірыңғай бір шөп жемейді. Ана қой жайылған кезде әртүрлі шөп өскен жерге барып жайылады. Ана шөптен алады, ана сөйтіп салат жасап жейді. Сондықтан қазір осындай қойдың етінде тұр онда. Бұның бәрін біз үнемі осы неге мына осы қоздырғыштар дамыған сайын, бейімделген сайын біз соған құлайдың қабарымен бізде соның қабарын жеткізіп отыру керек. Соған бізде бейімделіп отырмыз. Яғни қарама қарсылықты ұлғайтып отырмыз керек. Соны жетілдіріп отырмыз керек. Қарама қарсылықты біз осыны Құдайдың қабарын біздің осы жеткіздірмеу үшін бізді үзілу үшін қазір отқан мінекей мына Астана полиция департаментінің енді зұлымдығы ол тарихта қалады. Мұны мен өзім Құдайдан тілеген тұғынды. Бірақ дәл осындай біздің прокурорлардың, соттардың дәл осындай мәңгіттік жағдайда болады деген мен ұшықтаса түсінбей көрмедім. Бұлар жетілді деп ойладым. Енді араларында бар шығар енді азаматтар ізденіп жатқан, оларды шығармай жатқан. Бірақ көбісі негізі ертең ешқандай таңғалуға болмайды. Бұлар ізденіп қазір мынау заңға неғылады да қалай да бізден қателік табу керек, қалай да бізді анау жазалау керек, яғни ана артын отырған орындың көтін қорғау керек та міне. Анайы түрде айтқан кезде. Бұйрықты орындау керек. Соғаны. Бірақ сол бұйрықты беріп отқан адамның өзі ертең сол шәйіт болатын, соған осын бәрі азап түсетін, жер қабылдамайтын осындай жағдай болады дегенге бәрі қазір түсінбейді. Енді 8-ші түріне осылар өздерін дайындап жатыр. Бұны енді біз қазір оны ал істе соны болсын деп отырмыз, қайта-қайта айтуымыз керек, сақтандыруымыз керек. Бұның атау жолы біз ешқашан да шегінбейміз. Мені қол құрта алмайды. Алла Тағаланың өзінің берген өз несі бар. Маған солдыған тіптен ана 10-20 генералды қойған менде Алла Тағала бәрін мен таңдайды. Маған өмір береді. Соны дұрысы солардың өмірі. Себебі Алланың берген маған аманаты бар. Мен аяғына дейін орындап шығуым керек. Қалайда 40 кітап жазу керек. Халыққа бұл ата жол қалайда осыған біз келеді тіріледі. Енді осы қазір әлем соған келе жатыр.